Отдай! Кому говорят, отдай! Устали гоняться за скидками? Лучшие скидки у нас. Ваша реклама со скидкой до 50% на телевидении, радио и в газете. Осенний сезон. Охота за скидками началась. 220-250-222-300. Ассаламу алейкум. Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтары. Сіздермен бірге Азамат Әбілқайыр. Елімізде мұнай ұрлығы тыйылмай тұр. Мұнай және мұнай өнімдерінің көлеңкелі айналымы қылмыстық құрылымдардың негізгі табыс көзіне айналуда. Облыс бойынша қаралтын ұрлығына қатысты биыл 17 қылмыстық іс тіркеулі. Бүгін Ақтөбеде осы мәселеге арналған республикалық форум өтті. Жанар Датқызы баяндайды. Мұнай ұрлығының жолын кесу үшін кешенді жұмыстар жүргізілу керек. Алғашқы қадам кен орындарында инновациялық технологияларды пайдаланып, бақылауды күшейту, мұнайды есепке алу тәсілін автоматтандыру керек. Ал көптеген компаниялар әлі ескі әдісті қолдануда. Мәселен, 2014-2016 жылдары CNPC Ақтөбе мұнай-газ акционерлік қоғамының Кеңкияқ кен орнында ұйымдасқан қылмыстық топ құбырдан тікелей 8000 тонна мұнай құйып алған. Биыл Ауғанстанға жол тартқан 6 вагон қара алтын анықталды. Осы дерек бойынша 8 адамға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Қазір облыстық ішкі істер департаментінде мұнай ұрлығына қатысты барлығы 17 іс тергеліп жатыр. Для начала я хочу привести некоторые цифры, чтобы показать. Шикзат оңмалардан орталықтандырылған коллекторға емес, бөлік тұрған бөшкелерге құйылады. Содан соң өндірілген мұнай көлемі сызғышпен өлшенеді. Бұл жосықсыз жұмысшыларға мұнайдың бір бөлігін жасырып қалуға мүмкіндік береді. Прокуратура мен құқық қорғау органдары мұнай ұрлығымен айналысатындарды әшкерелеу үшін тұрақты шаралар ұйымдастырып тұрады. Алайда бұл әрекеттер әлсіз. Нашу облыс, вы хорошо знаете, мы также являемся нефтяным регионом. Біздің облыс мұнайлы өлке екендігі баршаға мәлім. Өңірімізде 29 мұнай кен орны бар. Жылына 6 миллион тоннадан астам мұнай, 7 миллиард текше метрге жуық газ өндіріледі. Елбасы мұнай-газ компанияларын модернизациялауды тапсырған болатын. Осыған сай өңіріміздегі мұнай кәсіпорындары жаңа технологияларды қолдануға соңғы 5 жылда 60 миллиард теңге бөлуі тиіс. Ал біз өз тарапымыздан ұжымдық келісімшартпен әлеуметтік жауапкершіліктің орындалуын қадағалауымыз қажет. Мен Қарашығанақпен Теңізшевройл компанияларына алғысымды білдіремін. Олар Батыс Қазақстан облысы мен Атырау облысында болса да бізбен байланысын үзбей келеді. Бүгін мамандар мұнай ұрлығының бірнеше себебін атап өтті. Олар мұнай зауыттарында заманауи құрылғылардың жоқтығы, дұрыс бақыланбауы, ұңғымаларды тиіс түрде күзетілмеуі, мұнай өнімдерінің құрамын жалған жазып өзге өнім ретінде тасымалдануы. Андрей Лукин энергетика министрлігінің ақпараттық жүйесін жетілдіру қажеттігін айтты. Сондай-ақ мұнай мен газ ұрлығына лауазымды тұлғалардың да қатысы барын жоққа шығармады. В действительности ситуация несколько еще хуже. Қазақстан мұнай қорлары бойынша әлемдегі 15 жетекші елдердің қатарында. Соңғы 3 жылдың ішінде 189 миллион тоннадан астам мұнай, 118 миллиард текше метр газ өндірдік. Әйтсе де көлеңкелі айналымнан арыла алмай отырмыз. Өткен жылы 1 миллион тоннадан астам мұнай ұрланды. Шығын 104 миллиард теңгеден асады. Соңғы 3 жылдың ішінде елде мұнай ұрлығымен айналысқан 11 қылмыстық топ құрықталды. Оларды шенеуніктер қолдап отырған. Айта кетейік, Ақтөбе экономикасының 15% мұнай-газ саласына тиесілі. Бұл өндірісте 15 мыңнан астам адам жұмыс істейді. Өңір басшысы Бердібек Сапарбаевтың төрағалығымен өткен шараға Қазақстан Республикасы энергетика вице-министрі Мағзұм Мырзағалиев, сондай-ақ Атырау, Батыс Қазақстан, Маңғыстау мен Қызылорда облыстарының әкімдері де қатысты. Форум барысында мұнай ұрлығының жолын кесуге бағытталған кешенді жұмыстар жоспарланды. Жанар Датқызы, Жасұлан Жұбай, Тәулік. Телеарна немесе радио эфирде газет беттерінде суицид алды оқиғаларды жариялау кезінде мұқият болу керек. Білім Фаундейшн қоғамды қора бүгін ақтөбелік журналистерді жинап дөңгелек үстел өткізді. Ауыр тақырыпта жариялаудың ерекшеліктерін түсіндірді. Бұқаралық ақпарат құралдарында көп жағдайда осы суицид мәселелері
кейбір жағдайларда дұрыс көрсетіле бермейді. Яғни оның тәсілін, әсіресе әлеуметтік желілерде болсын. Мысалға, бір жас өспірім өз-өзіне қол жұмсаған жағдайда соның тәсілін көрсете бастайды. Немесе соның қалай болғанын көрсете бастайды. Немесе мына жастардың көмірлері өз-өзіне қол жұмсаған жағдайда соны көрсете бастайды. Ол былай болды, ол мынандай дәрі ішті, немесе мынандай қабаттан секіріп кетіпті деген. Жастар болғандықтан еліктеушілік пайда болады. Тура солай жасағысы келіп тұрады. Соны әдіс тәсілдерін, жолын көрсетпесе, айтпаса. Халықтық кеңседе бүгін мемлекеттік қызметтер жәрменкесі өтті. Барлық сала бойынша мемлекеттік қызмет көрсетушілер бір жерге шоғырланған. Тұрғындарға жан жаққа барудың қажеті жоқ. Бүгін халықтық кеңсені депутаттар, қоғамдық ұйым өкілдері аралап көрді. Әсел Сәлімова да біліп қайтты. Өңірімізде мемлекеттік қызмет көрсету сапасы артып келеді. Сыпайы сөйлеп, халыққа барынша түсінікті кеңес беретін қызметкерлер көбейген. Бұл туралы бүгін әдеп жөніндегі кеңес төрағасы Қайыржан Тоқышев мәлімдеді. Депутаттар мен қоғамдық және үкіметтік емес ұйымдардың өкілдері мемлекеттік қызметтер жәрмеңкесіне келіп халықтық кеңсені аралап көрді. Мемлекеттік қызмет көрсету сапасы күннен күнге жақсарып келеді. Қазір біз қазір мына барьерсіз қызмет көрсетуге ауысып жатырмыз. Оның барьерсіз қызмет көрсету деген мына қызмет беруші мен қызмет алушының арасында ешқандай барьер болмау керек. Шыны не болса басқадай бір қоршау деген болмау керек. Тікелей мына бір үстелдің үстінде отырып, алушы мен қызмет беруші көзбе-көз кездесіп осы қызмет көрсету керек. Жәрменкенің мақсаты мемлекеттік қызметтерді көрсету сапасын арттыру, азаматтарды ақпараттандыру, деңгейін жоғарылату, электронды қызметтерді тарату. Ақтөбеліктер үшін енді бұрынғыдай жан жаққа жүгірудің қажеті жоқ. Халықтық кеңседе барлық сала бойынша тұрғындар мамандардан кеңес алып, құжаттарын тапсыра алады. Бұрыннан жақсы. Ыңғайлырақ қой. Бәрі бір жерде шоғырласқан. Анда-мында жүре бермейсіз. Келіп, мына ішін көріп, жақсы екен деп қарап, халықтарда риза болып жатыр. Бұрында-бұрында, анда-мында, біресе анаққа барасың дейсің, бәрі бір жерде. Бұл да халықтың әйтеуір игілігі үшін істеп жатқан. Сіз рахмет. Әйтеуір бар келген жұмысымыз бір жерден бітіп жатыр. Ризамыз. Аптасына халықтық кеңседе 3500 адамға қызмет көрсетіледі. Дені жер кезегіне тұру, құжаттарын тапсыру мәселесі меңгереді. Бұдан кейін қалалық құрылыс сәулет бөлімінің мамандарына келетіндер көп. Халықтық кеңседе коммуналдық қызмет, құқықтық қызмет орталығы, халыққа қызмет көрсету орталығы мамандары мен банк өкілдері де отырады. Кесте бойынша қала әкімі мен қалалық мемлекеттік мекемелердің басшылары қабылдау жүргізеді. Әсел Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбеде ертең ауыл шаруашылық өнімдерінің жәрменкесі өтеді. Бұл күні қала тұрғындарына 50-ге жуық өнім түрлері ұсынылмақ. Жеміс, көкөніс, ет, сүт өнімдері дүкендермен салыстырғанда 10-15%-ға арзанға саудаланады. Дәстүрлі жәрменке табыс коммуналдық базарында Алтай, Аида, Достан, сауда үйлері мен Қобыланды Батыр атындағы орталық стадион алаңында жайылады. Орталық стадион ауданында. Құрайлы селолық округінде, және де Достан, Алтай, Аида, Табыс базарларында өткізу жоспарланды. Тұрақтандыру қорының өнімдер, және де басқа өңірлерден алып келіп жатқан өнімдер, межегайна кооперация арқылы сосында жергілікті тауар өндірушілердің өнімдері болады. Бүгін Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрында «Жүрегім толы мейірім» атты салтанатта шара ұйымдастырылды. Мерекелік кеш қазақ саңыраулар қоғамына 80 жыл толуына орайластырылған. Театр сахнасында осы қоғам мүшелеріне құрмет көрсетіліп, сый-сияпат жасалды. Жазмыштан озмыш жоқ дейді халқымыз. Қазақ саңыраулар қоғамының мүшелерінің кейбірі дүние есігін керең боп ашса, басқа біреулері түрлі жарақаттар мен сырқаттардан соң осы жандардың қатарын толықтырғандар. Жалпы аталған қоғам елімізде 1937 жылдың 4 наурызында құрылған көрінеді. Сол кезден бастап тағдырлас мүгедектердің екінші үйіне айналған құрылым олардың білім ортасы мен жұмыс орны десе де болғандай. Сегодня проводим мероприятие, посвященное 80 лет
Тарихи өлшеммен алғанда 80 жыл аз уақыт емес. Осы кезеңде қоғамымыз мықты жұмға айналды деп айталамын. Тынбай еңбектеніп, шығармашылық ізденістердің арқасында абыройымыз да асқақтап тұр. Қай кезде де тағдырластарымыз бір-бірін демеп, қол ұшын беруге асығып тұрады. Содан да болар ауыз біршілігіміз адам қызығарлық. Қазір 500-ге жуық ақтөбелік осы қоғам мүшесі. Бүгінгі мерекелік шарада осы жандарға құрмет пен қошемет көрсетіліп, құттықтаулар жолданды. Для глухонемых тоже через министерство культуры образования. Біздің қоғам мүшелері шетінен өнерпаз. Оған өзіміздің мәдениет үйіміз жағдай жасауда. Түрлі байқаулар мен концерттерден қалған кезіміз жоқ. Бос уақытымызда осы мәдени шараларды ұйымдастырып тұрамыз. Кейбір өнер ұжымдарымыздың халықтық атағы бар. Алда да талай асуларды бағындыратынымызға сенімдіміз. Қоғам төрайымының сөзін растағандай, бүгінгі шара барысында өнерпаздардың концерттік бағдарламасы тамашаланды. Халықаралық, республикалық, облыстық фестивальдар мен байқаулардың жеңімпаздары әзірлеген мерекелік бағдарлама кешке жиналғандардың көңілінен шықты. Ыбырай Райымқұлов, Сергей Калашников, Тәулік. Заңгер ғалым Нағашыбай Шайкеновке арнап бүгін ескерткіш ашылды. Шараға Шайкеновтың жары мен балалары, облыс әкімі Бердібек Сапарбаев пен Қазақстан Республикасы бас прокурорының орынбасары Андрей Лукин қатысты. Мәрмардан соғылған ескерткіш Мәншүк Мәметова мен Шайкенов көшелерінің қиылысынан орын алды. Заңгер, ғалым, мемлекеттік және саяси қайраткер Нағашыбай Шайкеновтың ескерткішінің ашылуына Қазақстан Республикасы бас прокурорының орынбасары Андрей Лукин, өңір басшысы Бердібек Сапарбаев қатысты. Қаламызға ғалымның жары Лидия Шайкенова мен қызы Дария да келген. Нағашыбай Шайкенов 1947 жылы 6 наурызда Ресейдің Орынбор облысында дүниеге келген. Тәуелсіздік алғаннан кейін еліміздің өркендеуіне үлес қосқан жан. Бұл кісінің білімділігі, тазалығы, мәдениеттілігі, парасаттылығы көп адамдарға үлгі болады. Қазіргі ұрпақ осындай Нағашыбай Аманғали сияқты қазақтың азаматтарының өзінің ұлтына, мемлекетіне еткен еңбектерін ешқашанда ұмытпау керек. Қазіргі мынау мемлекет басшысының тапсырмасы менен жүргізіліп атқан рухани жаңғыру идеясында біреуі сол. Мынау өсіп келе жатқан жастарға біз түсіндіріп айтуымыз керек. Осының бәрін қалай болған, кімдердің осыған еңбек сіңірген, болашақта біз қалай дамимыз деп. Құқықтық реформаларда қалаушылардың бірі 2000 жылы 53 жасында дүниеден өткен Нағашыбай Аманғалиұлының анасы ақтөбелік. Жары бүгін әріптестері мен замандастарына, достарына алғысын білдірді. Аса сүйікті ақтөбеліктер, бүгін біз үшін, бәріміз үшін зор бақыт. Менің алғысым сіздерге, барлықтарыңызға шексіз. Неге туған жері өшеде емес, бірақ ақтөбеліктің, ақтөбенің жері Нағашыбай үшін ана жері. Ана жері, ана сөшеде тұрған үлкен шаңырағы осы жерде. Ескерткішінің бой көтеруіне 2009 жылы құрылған Шайкенов атындағы қордың мүшелері мұрындық болған. Еліміздің бас прокуратурасы аппаратының қызметкерлері бір күндік жалақыларын қорға аударған. Асель Салимова, Сергей Калашников, Тәулік. Жекпе-жек сарайында бүгін грек-рим күресінен КСРО халықтарының 10-шы жазғы спартакиадасының чемпионы ақтөбелік балуан Есенгелді Батырғарийді еске алуға арналған дәстүрлі турнир жалауын көтерді. Боз кілемде елдің 12 өңірінен 100-ден аса спортшы белдеседі. Жастар 8 салмақта чемпиондық атаққа таласады. Грек-рим күресінен халықаралық дәрежедегі спорт шебері Есенгелді Батырғарин атындағы турнир Ақтөбеде 20 жыл қатарынан өткізіліп келеді. Қазақстанға белгілі балуандар Дархан Баяхметов, Асет Иманбаев, Айдын Сәрсекеевтер кезінде осы турнирге көзге көрініп чемпион болды. Биылда бұл дәстүр жалғасын тапты. Алматы, Шымкент, Астана, Орал, Ақтөбе еліміздің барлық аймақтарынан жиналған 17-19 жастағы 100-ден астам спортшы жекпе-жек сарайында 2 күн бойы Батырғарин жүлдесін сарапқа салады. Осы турнирде жас палуандар, жастар арасында палуандар осы жерде реттеліп, Қазақстанның құрама командасына уже реттеле бастайды. Сол енді осы турнирдің әлі деңгейін жоғарыға көтеру керек, өйткені келесі жылдары
Көршілес елдерден, Россиядан, Өзбекстан, Қырғызстан командаларын шақырып, деңгейін көтергіміз келіп атыр жоспарланып. Балуандар 50 келден 120 келге дейінгі 8 салмақта белдесе, соның 4 салмақ бойынша жекпе-жектер бүгін өтті. Ақтөбе облысының намысын әр салмақта бір-бір спортшыдан қорғайды. 74 келдегі Дәулет Жалғасов пен 60 келдегі Әділет Сейсенбаев бүгін белдесіп финалға жолдама алды. Дәулет Шалқардың тумасы. Осы жылы Токиода өткен жастар арасындағы Азия чемпионатының жеңімпазы. Финалға дейін үш балуан өттім. Мен финалда қарсыласым Астаналық балуан. Қазір шам Асанал Палуан енді соған дастырой ұстап жақсы дайындықпен бапкерін дайындықпен жарыс сонымен шығамын. Ертең тағы 4 салмақтың чемпиондары анықталады. Шеберлігімен көзге түскен жастар ел құрамасына алынады. Гүлвира Сейтенова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осымен тәмам. Барымыздың берекесін берсін.